Құрметті оқушы, қазір біз сіздермен 6-шы сыныптың математика кітабындағы 237-ші есепті шығарамыз. Есептің берілгені мынадай. Тепловоздың доңғалағы шеңберінің ұзындығы 5,16 метр. Тепловоздың доңғалағы 60 рет айналғанда, оған тіркелген вагонның доңғалағы 140 рет айналады. Вагонның доңғалағының шеңберінің ұзындығын табыңдар. Міне. Мынау тепловоздың доңғалағы ол оңға қарай жүріп бара жатыр деп ойлайық. Оның соңында вагон тіркелген. Мынау вагонның доңғалағы болсын. Бізге тепловоздың доңғалағын шеңберінің ұзындығы берілген. Және ол 60 рет айналғанда, мына вагонның доңғалағы 140 рет айналады. Демек, вагонның доңғалағының шеңберінің ұзындығы кішірек деген сөз. Мына жерде бір нәрсені ұғу керек. Доңғалақтың шеңберінің ұзындығы немесе радиусы неғұрлым кіші болған сайын, ол соғұрлым көбірек айналым жасайды. Енді бұл жерде қандай теңдеу шығады? Әрине, бұл тепловоздың доңғалағы мен вагонның доңғалағы бірдей қашықтық жүретіндіктен әрқашан. Мына шеңберінің ұзындығын неше айналым жасайды соған көбейтсек, ол қанша жол жүргенін шығады. Мысалы, мына жерде тепловоздың доңғалағының шеңберінің ұзындығы 5,16 метр. Көбейтеміз, неше рет айналды ол? 60 рет айналды. Сол кезде, айталық, мына вагонның доңғалағының шеңберінің ұзындығы x болсын. Ол неше рет айналым жасайды екен? 140 рет айналым жасайды. Сонда бізге осы теңдеуді шығаруымыз керек. Сонда, не болады? 5,16-ны 60-қа көбейтсек, көбейтіп алайық бірінші. 336 болады. 336 тең. Мына жақта 140 x. Енді x-ті табу үшін біз 136-ны 140-қа бөлеміз, е? 136 бөлінген 140. 136 бөлінген 140 тең 2,14. Сонда, мына вагонның шеңберінің ұзындығы, доңғалағының шеңберінің ұзындығы 2,14 метр болады. Егер тағы есептің жауаптары видео түрінде шыққанын қаласаңыз, каналға жазыламыз және лайк басамыз. Егер Назарбаев университетіне және Назарбаев зияткерлік мектептеріне дайындалғыңыз келсе, онда төменде көрсетілген WhatsApp номеріне хабарласыңыз.